Кешер Галюмет Арнада, Жаңалықтар ақпараттық қызметі студияда Аслан Бехмет, алдымен аңдатпа. Тарихты жасайтын адам сақтайтын архив. Бұл аталмыш саланың 100 жылдық мерейтойы. Ғасыр барысында атқарылған ауқымды міндеттер мен алға белгіленген меже туралы мен айтынша екен айтып беремін. Әлеуметтік медициналық сақтандыру қоры арқылы тістерін кімдер ақысыз емдете алады? Бұл қандай өзгерістер бар? Бұл туралы мен Мәдина Ерқызы баяндаймын. Медициналық сақтандыру арқылы тісіңізді емдеуге мүмкіндік бар. Қазақстандықтардың шамамен 70%-ы түрлі тіс ауруларынан зардап шегеді екен. Уақытында қаратып, емдеуге елдегі стоматологиялық қызметтердің бағасы тым қымбат. Себебі қажетті құралдар мен препараттардың дені сырттан сатып алынады. Кімдер және қалай ақысыз тіс емдете алады? Келесі материалдан көріңіз. Биылдан бастап әлеуметтік медициналық сақтандыру қоры стоматологиялық қызмет сапасын бақылауға алады. Мұндай мүмкіндік клиникалармен тікелей жасалған келісім шарт арқылы беріліп отыр. Бұрын мониторинг жүргізумен пациент тіркелген емханалар айналысатын. Кейде тісін емдетпеген науқас стоматологиялық қызмет алды деп тіркеліп, соңы дауға кептірейтін. Енді мұндай жағдайлар болмайды, дейді қор өкілдері. Бұған дейін стоматологиялық клиникалар өзара шартқа отыру арқылы қосалқы мердігер ретінде медициналық қызмет көрсетсе, 1 қаңтардан бастап қор көрсетілген қызметтер көлемін бақылап, сапасын мониторинг жасау үшін тікелей осы клиникалармен шартқа отырады. Демегенде стоматологиялық клиникалар өздерінің қор мен келісім шарт бойынша қанша қызмет көрсететінін өз бетінше қадағалап отыруы керек. Медициналық сақтандыру қоры арқылы тек балалар мен жүкті әйелдер, әлеуметтік осал топтар ем-дом ала алады. Тек міндетті түрде сақтандыру тізімінде болуы тиіс. Тісін жеке клиникаға емдету үшін тіркеуде жолдама да қажет емес. Ескеретін жайт, ақысыз қызметтердің ішіне брекет жүйесін қою, тіс салдырту сынды процедуралар кірмейді. Согласно приказу. Міндеттелген әлеуметтік сақтандыру арқылы Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау министрлігінің нөмір 106 бұйрығы бойынша тегін медициналық стоматологиялық қызмет түрін алатын азаматтар тізімі көрсетілген. Бұл қызмет түрлеріне шұғыл және жоспарлы ем-дом шаралары кіреді. Ендігі Қостанайдағы клиникалардың денімен тікелей келісім шарт жасалды. Соның бірі балаларға арналған стоматология. Биылғы енгізіліп отқан өзгеріс туа біткен қоян жырық патологиясы бар балалардың ем қабылдауын қадағалап, мониторинг жүргізуге мүмкіндік берді, дейді. Аталмыш патологиясы бар нәресте туған бетте бізге хабар береді. Баланы перзентханадан шығарғанға дейін арнайы пластинасы әзірленеді. Бұрын мұндай балалардың емін жүргізіп қадағалау қиындық туғызатын. Сондай ақ облыстық балалар стоматологиясы енді тіркеусіз еліміздің өзге өңірінен келген балалардың тісін емдей бермек. Жалпы Қазақстанда мұндай 5 клиника ғана жұмыс істейді. Виктор Ваташко, Мәдина Ерқызы, Алау телеарнасы. Компьютерлік томография, МРТ сияқты қымбат диагностика облыс тұрғындары үшін қолжетімді бола түсті. 2022 жылы 40 мыңнан астам медициналық диагностика жүргізілген. Соңғы жылдары әлеуметтік медициналық сақтандыру қорынан жоғары технологиялық операцияларға көбірек қаражат бөліне бастаған. Қостанай облысының 300 мыңнан астам тұрғыны міндетті медициналық сақтандыру жүйесіне тұрақты жарна аударады. Соңғы бір жылда қорға 24 миллион теңгеден астам қаржы түскен. Өздеріңіз білетінде сақтандырылған азаматтар қымбат тұратын операциялар мен түрлі диагностикалық қызметтерді тегін алуға құқылы. Мұндай КТ МРТ қымбат сараптамаларының саны 2022 жылы 40267-ні құрады. Ал 2021 жылдың осы кезеңінде 29532 ғана сараптама жүргізілді. 3 жыл бұрын қымбат диагностиканың бұл түрлері азаматтардың белгілі бір санаттарына ғана тегін қолжетімді болған. Қазір жағдай жасарып, көрсеткіш көбейіп келеді. 2022 жылы медициналық керек жарақты жеткізушілер көбейген, сақтандырылған халыққа тегін қызмет көрсететіндердің қатарына облыстың 4 медициналық ұйымы енді. Қостанайда 2, Арқалық пен Рудныйда 1-1. Батырбек Нұрғалиев қордың ынтымақтастық шарттары жеткізушілер, яғни медициналық ұйымдар үшін тартымды болуы үшін төлем мөлшерлемелерін арттыру жұмыстары жүргізіліп жатқанын атап өтті. Осылайша олар тар мамандандырылған қызметтеріне және диагностикалық тексерулерге кезектерді азайтады деп үміттенеді. Статистикаға сүйенсек, өткен жылы олардың саны артқан. 2022 жылы 5,12 миллион астам консультациялық диагностикалық қызмет көрсетілді. Бұл 2021 жылмен салыстырғанда 1 миллионға артық. 2022 жылы қор бұл қызметтерге 11 миллиард теңге бөлсе, 2021 жылы дәл осы мақсатта 7 миллиард 100 миллион теңге жұмсалған.
Жоғарғы технологиялық операциялар көбірек жүргізіле бастады. Біреуінің құны 7 миллион теңгеден асады. Сақтандырылған науқастарға қор қаражат аударады. Өткен жылы 76 науқасқа осындай медициналық көмек көрсетіліп, 410 миллион теңге бөлінген. Биылғы жылы көбірек қаражат бөлінген. Қазірдің өзінде 558 миллион, яғни жоғарғы технологиялық операциялар 102 науқастың өмірін сақтап қалуға көмектеседі. Оңалту медицинасы да дамып келеді. Валерий Тойшев, Яна Гала және Аслан Бехмет, Алау телеарнасы. Биыл облыстың архив саласы үшін айтулы жыл. Өңіріміздің архив қызметі өзінің 100 жылдығын атап өтпек. Саланың тарихы сонау 1923 жылдың 21 желтоқсанында өткен Қостанай губерниялық атқару комитеті төралқасының отырысынан бастау алған. Ғасырлық тарихында архив саласында көптеген оң өзгерістер болды. Облыстың аудан қалаларында 20 аймақтық филиал ашылды. Осы күні өңірдің архив қызметін ақпараттандыру, мемлекеттік қызмет көрсету және архивтер басқармасы ұсынады. Бүгінде барлық бөлімдердегі қызметкерлердің штаттық саны шамамен 250 бірлікті құрайды. Облыс басшылығының қолдауының арқасында жыл сайын архив саласын дамытуға, архив мекемелерінің материалдық техникалық базасын нығайтуға қаражат бөлінеді. Бюджет қаражаты есебінен күрделі және ағымдағы жөндеулер жүргізілді. Жаңа заманауи стеллаждар, құжаттарды цифрландыру бойынша техникалық жабдықтар сатып алынды. Соңғы жылдары архив саласының қоғамдағы рөлі мен маңызы артты. Былтырдан бастап 22 желтоқсан архившілер күні болып бекітіліп, облыс бойынша бірқатар қызметкерлерге архив саласының үздігі төсбелгісі табыс етілді. Олардың жұмысы құжаттардың мұқият сақталуын қамтамасыз ету. Шетелдегі архивтермен байланыс орнату мақсатпен біздің қызметкерлер Челябі, Омбы, Екатеринбург, Казань, Алматы қалаларынан құнды құжаттар алып келген. Архившілердің алдында тұрған ең басты міндет ол құжаттарды цифрлық форматқа көшіру. Осының барлығы халықтың тарихи естелігі мәңгілік сақталып қалу үшін жасалуда. Архив бұл тек құнды құжаттар қоймасы ғана емес, сонымен қатар ежелгі өмір есіктері ашылатын орын. Мұнда соғыс қатысушылары, тыл еңбеккерлері туралы фотосуреттер, өмірбаяндар мен естеліктер, жауынгерлік наградалар және соғыстан кейінгі кезеңнен сыр шертер құжаттардың бай жиынтығы бар. Шаң басқан архивтерден табыларымыз деген өлең жолдары осы күні өзінің өзектілігін жолата бастағандай. Себебі соңғы уақытта архив саласы жаппай сандық жүйеге көшіріліп келеді. Өткенге зер салмай болашаққа қадам басу жоқ. Алайда ежелгіні есте сақтау үшін тарихымыздың қоймасын жаңғыртып тұру маңызды. Бұл ретте бюджеттен бөлінер қаржы үлкен рөл атқарады. Осы орайда архив саласын жарақтандыруға 2020 жылы 206, 2021 жылы 183, былтыр 208 миллион теңге бөлінді. Дияр Ахметшин, Айдын Шайкенов, Алау телеарнасы. Қостанайлық Илон Маск қазнетте картоннан қиып рөл жасап компьютерлерде жүк көлігін басқарған бала бүргінде миллионнан астам қаралым жинаған. Кішкентай өнер тапқыш қала әргесінде Дружба ауылында тұрады екен. Тілшіміз барып тілдесіп қайтты, келесі материалдан көрейік. Екі мүшкі жалғауға болады. Иә. Мынау оқтау. Ерекше өнер табысымен танымал болған мына бүлдіршінді TikTok-тан көрген боларсыз. 11 жасар Диар Қостанай қаласында Мәриям Хакымжан атындағы мектепте 5-ші сынып оқиды. Өзі көп балалы отбасыдан, 4 баланың екіншісі. Анам жаңа жылға рөл алып бермеген соң өзім осындай жас алып алдым дейді. Мен осы Euro Truck Simulator 2 ойынын скачать еткен соң настройкаға кіріп, бұл нәрселі бүлдіріп садым. Сосын мен мүшкі арқылы бұлай қозғалтқанда ол оңға және солға бұрлатын көрдім және кнопкарды басқанда газ бен тормоз және артқа жүретін болды. Мен сосын ойыма осындай руль істеу келді. Тәтелері, қарандар сәмел, олымның изобретениесі. Мә, өзі қандай дүние жасап алған. Анасы ұлының өнер табысын қызықтап, әпкесіне жіберген видео кейін әлеуметтік желіге тарап, бір күнде 1 миллионнан астам қаралым жинаған. Диар видеоға пікір қалдырған арасында осында рөлді жасау жолдары бұрыннан бар деп жазып, тағылайда мен ол туралы білген жоқпын дейді. Оның үстіне компьютер экраны тым кішкентай болған соң, ескі істен шыққан теледидарды жөндеп, мониторын қосып алған. Анасы оны бала күнінде екі сынған ойыншықтан бүтін жаңасын жасап алатын. Сондай алғыр бала дейді. Жаңа жылдан сұрап еді маған, сосын сен үлкенсің ғой, балам, қазір сендер көп сендер бұрынғыдай емес, может алмаймыз деп уговорить етіп солай қоя салған біз әңгімені. Сөйтсем, бір күні папасына жаңа магазинға соғып картон әкелді деді, картон алды, сосын мама 1000 теңге берші мышка алам деді, мышкасын әкелді, сонымен өз бөлмесінде. Оны мен ондай істеп жатқанын білген де жоқпыз біз.
Диар мектепте информатика мен еңбекті сүйіп оқыт. Болашақта инженер болу арманы. Мектепте оқушының алды, үйде атанасына қолғабыз. Міне бүгін қолына күрек алып, әкесіне қар көресіп жүр. Бауырларына да қарайласады. Өскенде Илон Маск секілді отандық электрокөлік құрастырып, шығарам дейді талабы таудай бала. Диар Ахметшин, Мәдина Ерқызы, Алау телеарнасы. Алтын микрофон 2023 халықаралық әншілер байқауы облыстық онлайн іріктеу кезеңіне қатысуға өтінімдер мен бейнематериалдарда қабылдау жүріп жатыр. Соңғы қабылдау күні 2023 жылдың 3 ақпана сағат 17:00-ге дейін. Өтінімді жолдау тәртібі туралы толығырақ 56-01-29 байланыс нөмірі арқылы біле аласыздар. Есірткі салу кезінде полицейлер Қостанай колледжінің студенттерін ұстады, сондай-ақ қыздар жалғалған пәтерді тінту кезінде тыйым салынған заттардың партиясы табылды. Бұл өте үлкен мөлшерден 200-ден көп. Енді синтетика деп аталатын сатушылардың жас көмекшілері нақты және ұзақ мерзімге қамауға алынбақ. Толығырақ келесі материалдан көріңіз. Қаңтар айында Қостанай облысында полиция қызметкерлері бірнеше есірткі таратушыларды ұстады. Айдың ортасында синтетика деп аталатын үлкен интернет дүкенінің қызметін тоқтату туралы жарияланды. Бірнеше күннен кейін жедел уәкілдер тыйым салынған затты таратушы айтпақшы басқа мемлекеттің азаматын ұстады. Қазіргі есірткі қылмысына қарсы іс-қимыл басқармасының қызметкерлері жергілікті таратушылардың да ұсталғаны туралы хабарлайды. Жедел іздестіру іс-қимыл шараны өткізу барысында есірткі қылмысына қарсы іс-қимыл бөлімшесінің қызметкерлері Қостанай колледжінің бірінің оқушылары болып табылған екі студент ұстады. Олар дүкен үшін жұмыс істейтін кепілгерлер болды. Оларды куратор деген атаққа ие адам басқарған. Қойып кету орындар бұл уақытша сақтау орындары. Оларға әртүрлі жерлерді жатқызуға болады. Қабырғалардағы жарықтар, ағаш бұтақтары, құрылымдардың әртүрлі бөлшектері. Қазір ұсталған қыздар полицейлердің айтуынша есірткіні үйлердің кіреберістерінде, соның ішінде пошта жәшіктерінде жасырған. Ұстау орында мұқият тергеу әрекеттері жүргізілді. Алтын ту кезінде студенттердің өзімен бірге ақ түсін тазаты бар 50 бомаша болған. Кейін олардың жалдамалы пәтеріне тінту жүргізу кезінде 192 грамм синтетикалық мефедрон есірткісі табылып, тәркіленді. Пласы әрі көлем болып табылады. Бізде 1 граммнан артық синтетикалық препарат бар болса, бұл өте үлкен өлшем болып табылады. Яғни сіз 192 грамм пласы үлкен мөлшерден 192 есе көп екенін түсінесіз. Осы фактілер бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды. Жыл басынан бер Қостанай полицейлері заңсыз айналымнан 1 килограммнан астам синтетикалық есірткі тәркіледі. Жыл басынан бері 1 килограммнан астам синтетикалық есірткі тәркіленді. 2022 жылы 2 келіден астам тәркіленген болатын. 2022 жылға дейін шамамен 90% жағдайда олардың қайдан әкелінгені анықталды. Әкелі жолдары басқа аймақтардан. Ұсталған қыздарға келетін болсақ, олар жедел түсірілімге сәйкес уақытша ұстау изоляторының әртүрлі камераларына орналастырылды. Болжамды кепілгерлердің әрекеттер түсетін баптың санкциясы 10-15 жылдан бастап мүлкі тәркіленіп бас бостандығынан айыруды көздейді. Мердігер жаңа ал мәселе бұрынғы білім инновация лицейінің интернатының жатақханасында жөндеу жұмыстары аяқталмай жатыр. Жөндеуді бастаған мердігер жосықсыз деп танылған. Нысанда қазір басқа мердігер ол да жұмысын белгіленген уақытта аяқталмауда. Бұл мәселе қалай шешілмек және ұзаққа созылған жөндеу қашан аяқталады? Келесі материалдан көріңіз. Білім инновация лицейінің жатақхана ғимаратын күрделі жөндеу 2021 жылы басталды. Алайда мердігер оны аяқтамады және объекттен жоғалып кетті. Содан кейін сот арқылы Алматыдағы фирма жосықсыз қызмет көрсетуші деп танылып, 2022 жылдың қыркүйегінде жатақхана ғимаратында жөндеу жұмыстарын аяқтау үшін жаңа мердігермен шарт жасалды. Барлық жұмыстар желтоқсан айында аяқталу керек еді, алайда бұл іске асқан жоқ. Жөндеу жұмыстары әлі де жалғасуда. Қазіргі уақытта нысандағы жұмыстар жалғасуда. Жұмыс кестесінен артта қалушылық бар. Жалпы жұмыстар 75% орындалды. Ғимараттың қасбетін жайлас бойынша жұмыстар жүргізілуде. Ғимарат ішінде кафельді қалау жұмыстары аяқталды. Ішкі есіктер орнатылуда. Қабырғаларды ақтау, сондай-ақ төбелерді орнату жалғасуда. Күн сайын жұмыс барысында лицей басшылығы қадағалайды. Аптасына бір рет білім басқармасының өкілдерден санға келіп отырады. Тіпті объектідегі жұмысшылардың да санап белгілейді. Құрылыс материалдарын жеткізу бойынша белгілі бір мәселе болды. Біз бәріміз білеміз. 2022 жылы айтарлықтай шығындар болды. Кекезер тіптен техникалық қадағалаумен қайта келісуге тура келді. Мұның бәрі уақытты алды. Олар еске салып, объектідегі адамдардың қарқыны мен санын көбейтуді сұрады. Бұл біздің бақылауымызда. Мерзімдердің бұзылуына байланысты тапсырыс беруші, яғни лицей басшылығы осы мердігерге де талап арыз берді. Яғни сот тағы да сөзсіз өтеді. Осы уақыт ішінде лицейдің 200 оқушысы Қостанай автомобиль көлігі колледжінің жатақханасында тұрады. Олар үшін тасымалдау қамтамасыз етілген. Яғни олар таңертең сабаққа келінеді, ал кеше жатақханаға қайтарылады. Барлық кезеңде көлік шығындарына қанша қаражат жұмсалғандығына білім басқармасына жауап бере алмады. Нысан тапсырудың болжамды жаңа мерзімі ақпан айының ортасы. Осы уақытқа дейін нысанды аяқтауға уәде берілді. Бұл бола ма, әлде уәде қайтадан орындалмай қала ма, уақыт көрсетеді.
Қостанай облысында шетелде тіркелген 30-дан астам көлік заңдастырылды. Еске салай, Қазақстанға басқа мемлекеттерден әкелген көліктерді тіркеу акциясы 4 күн бұрын басталған болатын. Осы уақыт ішінде мұндай көлік иелері 500-ден астам өтініш беріп үлгерген, бірақ бәрінің бірдей автокөлігі қазақстандық тіркеуге өте алмады. Қазақстанда шетелдік автокөліктерді заңдастыру бойынша акция қарқын алуда. Егер бірінші күні 23 қаңтарда оның қатарында 3 автомобиль рәсімделсе, екінші күні 4-те, үшінші күні Қостанай облысының индексі бар қазақстандық нөмірлерде шетелден әкелінген 35 машина иесі алды. Арменияда, Ресей Федерациясында, Литвада сатып алынған автомобильдер заңдастырылған, тіпті ақштан сатып алынған бір көлік бар. Бұл адам біздің азамат, өз уақытында 2021 жыл көлік құралын қандай да бір себептермен алып келген. Керісінде жоғары баж салығы кәдеге жарату алымы және алғашқы тіркеу алымы оны тіркемеген болып шықты, бірақ міне заңдастыру сияқты жағымды сәт туды. Адам төмен ставкалар бойынша жүгінді оны тіркей алды. Шетелдік есепке алынған автомобильдерді заңдастыруға өтімдер санында өсуде. Полицияның мәліметінше бірінші күн ішінде халыққа қызмет көрсету орталығында ол өтімдерді тек мамандандырылған автомобиль және электрондық порталдар арқылы ғана емес, олардың кез келгенінде беруге болады. Тіркеуге 500-ден астам адам жүгінген. Полицейлер бұл акция әкелінген көлік иелеріне тиімді екенін түсіндірді. Мемлекет бұдан да қалыс емес. Бұл әрине салықтар мен баждарды төлеу болады және полиция органдары үшін. Біз кімнің немен жүретінін білетін боламыз. Тіпті қылмыстарды ашу немесе белгілемеген айыппұлдар бойынша біз әрқашан көлік құралының иесін анықтай аламыз. Полицейлер заңдастыру үшін автокөліктің іздестірілмеуі бұрынғы тіркелген жері бойынша есептен шығарылу және кедендік рәсімделу қажет екенін еске салады. Бірінші кезеңде айтпақшы көптеген автомобильдердің базарында кедендік тазартудан өту туралы мәліметтер жоқ екендігі анықталды. Полицейлердің айтуынша мәселені сол жерде шешуге тырысады. Ол үшін полиция департаментінің қызметкерлері мен мемлекеттік кірістер департаментінің мамандары арасынан арнайы халыққа қызмет көрсету орталығында жұмыс тобы құрылды. Олар тексеріледі. Егер ол кедендік тазартудан өткен болса, олар оны көреді. Олар анықтама береді. Полиция департаментінің қызметкерлері бұл анықтаманы сканерлеп бағдарлама жасаушыларға береді және олар қазірде өзіне бірқатар өзгерістер мен түзетулер енгізуде. Мұндай көліктердің иелеріне қайта өтініш беру мүмкіндігі туралы хабарлады. Процессинг орталығы басшысының айтуынша, автокөлік тек екінші мәртеден кейін ғана заңдастыру мүмкін болған. Бүгінге келіп жеткен ақпараттар легосымен тәмам. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.